павлодарлық оқушылар туған өлкенің экологиялық мәселелерін зерттей бастады аталмыш проблеманы көтеріп қана қоймай оларды шешу жолдарын қарастырады жас экорепортер байқауы жайлы алдағы сюжетте толығырақ қазіргі таңда әлемдік экологияның жағдайы бүкіл жаһан жұртын алаңдатып отырған анық ондағы сын қатерлерге қарсы тұру күрделенген мәселені шешу барша адамзаттың ортақ шаруасы осы ретте оқушылар да өңірдегі экологиялық проблемаларды зерттеп оның шешу жолдарын қарастырып жатыр экологиялық проблемаларға өй өрістерін дамыту болып табылатын бір сондай із бастама негізінен бұл жерде балалар жас ерекшелігін айтатын болсақ қатысатын тоғызыншы мен он бірінші сынып оқушылары қатысады неге бұл алып отырмыз өйткені бұл жерде балалар өңіріміздің экологиялық проблемаларын айқындап оны видео сюжетке түсіріп кейін монтаждап жаңағы бір кішкене екі үш минуттық бейне материал дайындау байқаудың қалалық аудандық кезеңі аяқталды бүгінде іріктеп алынған балалар облыстық кезеңде бақ сынасып жатыр өңірдің барлық мектептерінен қырық төрт жоғары сынып оқушысы өз жұмысын ұсынған қаңтар айының жиырмабесме жиырмасы мен аралығында облыстық кезең өтеді бұл жерде енді қазылар алқасының құрамы ретінде ертіс сіздердің телеканалдарыңыздың ә, қызметкерлері қатысатын болады жюриге бұл жерде енді ә, бейнематериалдарды қарайтын қара, қара айқындайтын азаматтар содан кейін жаңағы оның ә, монтаждалуы қалай жасалған болатындығы және де жалпы видеороликтің жаңағы балалардың тақырыбы қаншалықты ашылды ашылмағандығын жаңағы енді сіздер тілшілеренді жақсы білесіздер ғой жаңағы тілші ретінде өздерінің бір бақ бақтарын сынап көретін балалардың жаңағы осындай бір іс шарасы ұйымдастырушылардың сөзінше жоба келер жылы жалғасын табады айта кету керек байқауда тек үш орын болмайды жүлделі орындар жұмыстың сапасына байланысты беріледі сондай ақ қатысушыларға грамоталар мен бағалы сыйлықтар табысталады аялым рахымжанова юрий белевский ақпарат